Туку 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 тук. О, сәлем, достар, қалдарың қалай? Менің есімім Бекзат. Біз сендермен осындай жемістер ойын ойнайтын боламыз, достар. Қараңдаршы, қандай керемет әртүрлі жемістер, достар. Ой, ой, достар, жемістер қайда кетті? Сендер білесіңдер ме? Мә, табу керек болды ғой жемістерді. Кеттік, барлық жемістерді іздеп табайық, достар. Мә, достар, мынау немене? Мә, ішін ашып көреміз бе? Ашыла ма екен өздері? Қане, мына көк түсінен бастап көрейікші, есігін ашып. О, күшіктер ішінде, достар. Мә, ішінде күшіктер бар екен, сондай сүйкімді өздері. Мә, жасыл үйшіктің ішінде не бар екен? Мұнда да күшіктер сияқты, достар. Иә, мұнда да кішкентай күшіктер, достар. Сүйкімді, иә, өздері. А, мынаның ішінде ше? О, достар, біздің алманы таптық. Керемет, достар. Қане, орнына апарып қояйық. Алма қай жерде тұрады, достар? Кәні, кәні, көрсетіңдер. Кәні, кәні, кім табады? Ой, бәрекелді, достар, жарайсыңдар. Кеттік, ары қарай іздейік. О, ұшақты қара. Ұшақ, сен неге ұшпай тұрсың бір орында? Ұшшы, қане, ұшақ. Жжж. О, достар, астында біздің жеміс жатыр екен, достар. Қане, бұны да орнына апарып қояйық, достар. Мә, өздерің сондай тапқырсыңдар ғой, достар. Қане, бұл жеміс қай жерде тұрады, достар? О, міне, бәрекелді, достар, рахмет. Қане, ары қарай іздеуді жалғастырамыз. О, түрлі түсті фигуралар, достар. Төрт бұрыш, үш бұрыш. Мә, мынаны қара, достар. Біздің, о, біздің қарбыз да осындай екен, достар. Қане, орнына апарып қояйық. Қарбызды да тауып алдық. Қарбыз қай жерде тұрады, достар? Қане, орын көрсетеді. Кім көрсетеді? Кім? Міне, міне, бәрекелді, достар. Кеттік ары қарай. Вау, мынау теңіз жануарлары ғой, достар, иә, балықтар, әртүрлі балықтар, достар. Қараңдаршы, түрлі түсті өздері. Біздің іздегеніміз осылардың ішінде көріп тұрсыңдар ма, достар? Мен көрмей тұрмын. Мә, ішін ашып көреміз бе әлде? Араларын ашып көрейік, қане. Вау, мында апельсин жасырыныпты, достар. Өте дәмді апельсин, ням ням ням. Кеттік, апельсинді орнына қояйық, достар. Апельсин қай жерде тұрады? Міне, міне, керемет, достар, менің тапқыр достарым. Вау, мұнда да жемістер бар екен, достар. Мә, мына себет толып тұр ғой. Кәні, бұның ішінде біздің жемістер бар ма екен? Көрейікші іздеп. Кәні, кәні, кәні. Вау, ар жақтан көрінеді. Жүзім. Иә, достар, бұл біздің жеміс. Жүзім, әне. Қазір тағы көрейік, достар. Тағы бар ма екен басқа жемістер біздің? Вау, ар жағынан көрінді. Қандай жеміс бұл, достар? Анар. Мә, достар, керемет. Тауып жатырмыз жаймендеп. Кәні, анарды орнына қоямыз. Бәрекелді. Енді жүзіміміз қайда? Жүзімнің орны, жүзімнің орны. Міне, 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 керемет, достар. Әрі қарай жалғастырамыз. О, мынау өрмекші адамның көлігі ғой, достар. Қандай әдемі өзі, иә, керемет екен. Кәні, бұл неге бір орында тұр, жүрмейді ма, не? Кәні, кәні, ой, мынаның астында бірдеңе бар сияқты ма, достар? Вау, достар, мұнда да біздің жеміс жасырыныпты, достар. Банан, достар. Кім банан жақсы көреді, достар? Мә, банан деген дәмді ғой. Жей бергім келеді. Әне, керемет, достар. Бұны да орнына орналастырдық. Вау, мына қандай керемет сүйкімді үйшіктер, достар. Мә, мұнда кім тұрады екен? Мә, осының ішінде біздің жемістер бар шығар мүмкін. Осының ішіне жасырынған шығар олар. Кәні, іздеп, есігін ашып көрейік. Вау, анда біздің құлпынай тұр, достар. Қане, бері қарай шыға ғой. Ой, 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 шықпаймын дейді, достар. Жоқ, бұны қалай ашамыз? Әні, ой, керемет, достар. Құлпынайымызды таптық. Мә, достар, сондай тәтті ғой құлпынай. Мынаның ішінде ше? Мынаның ішін ашамыз ба әлде? Кәні, ашып көрейік кезек кезек. Мүмкін, осылардың ішінде де біздің жеміс бар шығар. Достар, бірдеңе көріп тұрсыңдар ма мына үйшіктің ішінен? Жоқ. Ал мына үйшікті көрейік, кәні, есігін ашамыз. Вау, достар, мында біздің жеміс бар екен, достар. Қане, қандай жеміс екен ол? Вау, достар, қандай жеміс бұл, білесіңдер ме? Ананас, әрине, достар. Керемет. Кәні, арнасы орнына орналастырып жіберейік. Қай жерде тұрады? Міне, міне, бәрекелді, достар, жарайсыңдар. А құлпынайымыз қай жерде тұрады? Бәрекелді, достар, қандай ақылдысыңдар өздерің. Вау, достар, мынау Дженга деген ойынды білесіңдер ма? Сондай ойын ғой, достар. Бұл не істеп тұр екен бұл жерде? А, мә, құлатып, құлатып жібереміз ба, достар? А, вау, вау, әне, әне, керемет, достар. Мә, вау, алмұртымыз жатыр ғой бұның астында, достар. Жарайсыңдар, алмұртты тауып алдық, достар. Орнына апарып қоямыз. Қане, алмұрт қай жерде тұрады? Керемет, достар, жарайсыңдар. Вау, достар, жемістер мен көкөністер. Ням, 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 ням. Жақсы көрем жемістер мен көкөністерді, достар. Сендер де ұнатасыңдар ма? Қане, біздің, бұның ішінде біздің жеміс бар ма екен, достар? А, іздеп көрейікші. Мә, қайсысы біздің жеміс, достар? Мынау ма біздің жеміс? Жоқ, әрине, бұл емес. Мынау ма біздікі? Жоқ. Әлде мынау лимон ба біздің жеміс іздегеніміз, достар? Жоқ, әрине, міне, шие, достар, біздің іздегеніміз. Достар, шиені орнына апарып қоямыз. Қане, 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 қане? Ой, керемет, достар, барлық жемістерді таптық, орнына орналастырдық. Сендерге көп рахмет, достар. Сондай қызықты ойын болды. Келесі кездескенше сау болыңдар, достар. Осы каналға жазылып, видеоға лайк басып кетіңдер.